Балалардың алиментін жымқырған Астанада жеке сот орындаушысы мүгедек әкенің балаларына төлеп отырған алиментін өз қалтасына басыпты. Оған қоса жетімнің ақысын жеген тағы бір жеке сот орындаушысының арсыздығы әшкере болды. Ол әлде қашан марқұм болып кеткен алимент төлеушінің шотындағы қаражатын бір тиынын қалдырмай сыпырып алып өзінің керек жарағына жұмсаған. Ең сорақысы, алаяқ сот орындаушылардың екеуінің де заңға сәйкес лицензиялары болмағанына қарамастан, 6 ай бойы 87 баланың алиментін өздері алып келіпті. Келтірілген шығынның жалпы көлемі 5 миллион теңге, 34 балаға тиесілі қаражат қайтарылған. Қалғандарымен жұмыстар жүргізілуде, деді бас прокуратура өкілі. Мысалы, сот орындаушысы екінші топтағы мүгедек әкенің әлеуметтік жәрдемақы есебінен балалар үйіндегі екі баласына аударған алимент төлемдерін жымқырған. Тағы бір жеке сот орындаушысы қайтыс болған алимент төлеушінің банктік шотынан ақша алып, оны өзінің қалауымен жұмсаған. Бүгінде прокурорлардың араласуынан кейін 34 балаға залал өтелді. Қалғандары бойынша жұмыс жалғасуда. Алаяқтық және өкілеттіктерді теріс пайдалану фактілері бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде.